Еліміздің сот жүйесі биыл наурыз айынан бастап 8 мың жасырын тергеу әрекеттерін жүргізуге санкция беріп, бұйрықпен 600-ден астам іс жабылған. Азаматтарға тағылмақ болған жалған айып пен жазасыз түрмеге қамалу жайы бас прокуратурада айтылды. Цифрлы Қазақстан бағдарламасы шеңберінде жұмысты заманауи ету мен жаңғыртуға бет бұрған ведомство республика бойынша заңсыз деп танылған 2183 тінтулер мен мүлікті тәркілеуді ретсіз жасалған деп таныған. Сонымен қатар алғашқы рет Астанада 30 электрондық криминалистік зерттеулер өткізілді. Цифрландырудың артықшылығын бас прокурордың өзі де айтып берді. Біріншіден, қылмыстық тергеу мен тергеуден бастап, сотта қарап, үкімнің орындалуына дейін бүкіл процесті автоматты түрде жылдамдату мен жеңілдету. Екіншіден, тергеу кезінде жалған құжаттарды жасауға және енгізілген мәліметтерді өзгертуге жол бермеу, сыбайластықты төмендету. Үшіншіден, ведомстволық, прокурорлық және соттық бақылаудың тиімділігін арттыру. Бас прокуратурада биыл қылмыстық және қылмыстық процессуалдық заңнаманы жаңғыртатын заң енгізілген. Осының арқасында Қазақстанда ұсталғандар мен сотталғандар саны 3 есеге азайыпты. Бүгінгі таңда 5 мыңға жуық іс бұрынғыдай қағаз түрінде жүргізілмей, электронды түрге көшкен. Оның 2300-і сотқа жолданған.